Оралда бір күнде екі бірдей жол көлік оқиғасы орын алды. Лада маркалы көліктің иесі жаяу жүргінші жолымен өтіп бара жатырған әйел адамды қағып, жан тәсілім етті. Тағы бір апат мотоциклдің қатысуымен орын алды. Kia Rio автокөлігінің иесі маневр жасау барысында мотоцикл жүргізушісіне жол бермеген. Абырой болғанда ол апаттан зардап шеккендер жоқ. Оқиғаның себебі мен салдарын Жақсылық Зенешевтар қатысын. Жылдамдықты шамадан тыс асырғандар мен темір тұлпарға ащы су ішіп отырғандар, маневр жасаймын деп маңдағына аңғармай қалғандар тас жолдағы трагедияға себеп. Соңғысына сиясы кеппеген оқиғаны баяндайық. Kia Rio автомобилі мен мотоциклдің қатысуымен болған жол көлік оқиғасында кішкентай бала жергілікті медициналық пунктке жеткізілсе, 1988 жылы туған азамат ВАЗ-2107 автокөлігімен жаяу жүргіншіні қағып кеткен. Оқиға 20 шілде күні кешкі сағат 19:40-та орын алыпты. Міне құрмет көрермен өздеріңіз көріп тұрғандай оқиға Карбышев көшесіндегі дәл осы жаяу жүргінші жолында болған. Жеңіл көліктің иесі арғы жақтан келе жатып дәл осы жолда 78 жастағы нәзік жандыны жан тәсілім еткен. Байқасаңыздар бұл жерде мынау жаяу жүргіншілерге арналған белгі болғанымен төселген жолақтардың түсі өңіп кетті. Тұрғындар бұл жерге жылдамдықты бәсеңдеткіш орнату керектігін айтады. Носится как бешеные, как бешеные. Бұл жерден көліктер өте қатты жүреді. Ол дұрыс жаяу жүргінші жолмен заң аясында өтіп бара жатты. Менің немерем де осы жерден өтемін деп мүгедек болып қалды. Бұл жерге жылдамдықты бәсеңдеткішті қою керек. Жүргізушілер бағдаршамның жасыл түсіне үлгерем деп асығады. Соғылған көліктер мен қара қапшыққа қапталған марқұмдардың денесін қанша көрсетсек те, темір тұлпардың тізгінін тартқандар көп емес. Тас жолда тіл тартпай кеткендердің басым бөлігі 40 жасқа дейінгі жандар екен. Полиция департаменті жолдағы қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтауға шақырады. 18-ші маусым мен 18-ші шілде айлары аралығында жол қауіпсіздігін сақтау жөнінде акция өтеді. Бұл жол апаттарын азайтуға бағытталған. Жүргізушілерге айтарымыз жылдамдықты шамадан тыс асырмаңыздар. Апаттың алдын алу сіз бен бізге байланысты. Ал аталған жол көлік оқиғасы бойынша тергеу амалдары жүргізілуде. Айта кетейік, жыл басынан бері облыс жолдарында 136 жол көлік оқиғасы тіркелген. Онда 50 адам қаза тауып, 170 адам дене жарақатын алған. Жарықтың жылдамдығынан озамын деп жан тапсырған көлік тізгіншілерінің көптігі тұтас қоғамды алаңдатар мәселе. Елдің есін алып, көлік айдап елдіргендер азаймаса, ертеңгі күніміз қараң. Жақсылық Зенеш, Айбол Чағпар, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы.